Адамзаттың баршасы. Жоқ қой оған ешкімнің де таласы. Мен бақытты бүлдіршінмін бүгінде. Жоқ қой оған ешкімнің де таласы. Бұның бәрі татулықтың арқасы, тәуелсіздік елдігінің бастауы. Ибрай Михайлов, великий учитель, науки и в жизни он просветитель. Стремиться мы будем такими же стать, нам в школе некогда будет скучать. Жырын жаттап аламыз, жалықпастан қыз жүзі. Ұлы Ыбырай атамыз, ұстаздардың ұстазы. Ұран тастап көп елге, «Кел, балалар, оқылы» деген сөзін көңілге ықылас